Армысыздар, ардақты әлеумет, құрметті Түркістан облысының тұрғындары. Менің есімім Қаламқас Әлия Акбарқызы болады. Мен Республикалық жемқорлық және заң газетінің бас редакторы болам. Түркістан қаласында бәрімізге белгілі Әлғожа Балғожаев ағамыз бүгін менің атыма және біздің командамыздың бастығы Асқарбаев Өтегеннің атына видео обращение жолдаған екен. Мен соған өзімнің жауабымды айтқым келеді. Құрметті Әлғожа мырза, сіз айтыңызшы, менің жеке мәліметтерімді, қай ауылдың қызымын, қай ауылға келіммін, сіздің бұқаралық ақпарат құралдарының бетінде, интернет беттерінде жариялауға кім рұқсат берді? Мен сізден дәл мен туралы айтылған мәліметтерді алып тастауыңызды талап етемін. Мен бірінші кезекте талап етемін, ал алынып тасталмаса міндетті түрде заң орындарымен жүгінетін болам. Бұл бірінші мәселе. Ал екінші мәселе, құрметті Әлғожа мырза, мені жарылқамаңыз. Сіздің мені жарылқауыңызды менің командамның ұйытқысына әдейіге жасап жатқан құйтырқы тірлігіңіз деп білем. Олай деуіме себеп, осыдан бірнеше ай бұрын сіз маған Түркістан қаласындағы ішкі саясат бөлімінің басшысы Букебаев Бақытжан ағаның кабинетінде отырғанда ұсыныс жасағансыз бірігу туралы. Мен оған ойланатынымды айтып кеттім. Оған сіз өзіңіздің визит картаңызды бердіңіз, маған хабарлас деп. Мен ойланатынымды айтып кеттім, бірақ сізге ешқандай хабар берген жоқ. Сондықтан сіздің, менің бастығым Асқарбаев Өтеген туралы, менің бүткіл командам туралы, командама іріткі салу мақсатында айтып отқан мәселеңіздің барлығын анық-қанығын зерттеп, зерделеп, бетпе-бет отырып, талқылау мақсатында сізді дебатқа шақырам. Дебаттың өтетін орнын мен айтқым кеп отыр. Сіз білесіз, мен тек қана әлсіз жақты ғана қолдаймын. Әлсіз жақтың ғана заңгерлік, журналистік, ақпараттық қолдауларымызды көрсетеміз. Сіз мені ойламаңыз, өз бетінше шешім қабылдайды, өзіңіз айтпақшы алдын аса бүргізе береді деп. Жоқ, қателеспеңіз. Мен газетте бас редактор болған күннің өзінде менің ар жағымда қанша адам бар. Мен ақылдасатын қоғам белсенділері бар, блогер, журналистер бар. Солардың барлығын қатыстыра отырып, сіз сөзін сөйлеген Бірлік тұрғын үй массивіндегі стадионның мәселесі бойынша дәл сол стадионның үстінде сізді дебатқа шақырғым келіп отыр. Мен Бірлік тұрғындарының сөзін сөйледім. Стадион халықтікі. Оны мемлекет мұқтаждығында, мемлекеттің меншігінде қалдырып, халық пайдалану керек деп есептедім. Өйткені барлық дәлел соны көрсетіп тұр. Ал оған сіз қарсы болдыңыз. Сөйтіп, бұрын заңсыз сатып жіберген экс-әкімнің сөзін сөйледіңіз. Ақшасы бар болса істегенде тұрған не бар деп. Бірақ сот орындарыменен ол өз дәлелін тауып, дәл қазір ол жер мемлекеттің меншігінде, яғни халық игілігіне пайдалануда. Дәл сол жерге сіз келіңіз. Сіздің Селтановтың, Түркістан қаласының полиция басқармасының басшысы Селтанов Бауыржанның сөзін сөйлей отырып, менің командама түсірген іріткіңізді сол жерде талқылайық. Сіз жұмысым жоқ. Айыповтың сөзін сөйлейсіз ба? Селтановтың сөзін сөйлейсіз ба? Кім қаржыландырып, кім сізге поддержка беріп жатыр? Жарайды, сөзін сөйлей беріңіз. Мен қарсылығым жоқ. Бүгінге шейін қарсы болғанда емеспін. Қалай солай өмір сүріңіз, ол сіздің конституциялық құқығыңыз. Ал менің жеке мәліметтерімде, менің командамда сіздің қандай шаруаңыз бар, айтыңызшы осыны. Келіңіз дебатқа. Еркін Рақышев ағамды шақырғым келеді. Сарыағаш ауданындағы Батырбеков Амангелді ағамды шақырғым келеді. Қоғам белсенділерінен. Ашетаев Рүстемді шақырғым келеді Шымкент қаласынан, Орал қаласынан. Талғат Қатауов ағамды шақырғым келеді. Жан жақтан тағы да келем деген кісілер болса, келіңіздер. Дебат келесі аптаның сәрсенбінің сәтінде болсын, сағат 11-де. Қорықпайтын адам дебатқа келсін, ашығын айтсын, шындығын айтсын. Кім халықтың мәселесін көтеріп жүр? Кім провокация ұйымдастырып отыр?
кімнің жоспары, кімнің планы, барлығын сол жерде ашып айтайық. Мен Силтановқа сынасам, дәлелмен сынап отырмын. Силтанов әрекетсіздік танытып, басқа қорғанатын шарасы қалмағаннан кейін дәл осындай әрекетке барып отыр деп есептегендіктен, сізбен Силтановтың сөзін сөйлеген, менің жеке намысыма тиген, мен туралы мәліметтерді интернет беттеріне жариялаған, біздің командамыз туралы, командамның басшысы туралы әңгіме айтып отырған Асқарбаев Өтегеннің масқаралау мақсатында айтып отқан мына бейнеңізді талқылап, ойыңызды ашық айту мақсатында дәл сол бірліктегі стадионға келіңіз. Және мен сол жерде өшірген санаулы видеоларымның не себептен өшіргендігімді дәл сол жерде айтып беретін болам. Сұрағыңыз болса қойыңыз, және мен қоятын сұрақтарға да дайындалып келіңіз. Келем деген кісілер алдағы аптаның сәрсенбі күні сағат 11-де Бірлік тұрғын үй массивіндегі халық меншігіндегі стадионның ішіне келсін. Маскалық режим сақталып, өзіміздің қауіпсіздігімізді, денсаулығымызды сақтау мақсатында антисептиктеріңізді ала келіңіздер. Әзірге осы, аман сау болып тұрыңыздар.